Сәлем достар! Бүгін біз осындай жұмсақ, өте дәмді булочки жасаймыз. Менімен бірге жасап көріңіздер, өте дәмді болады. Ең бірінші біз опара жасап қоямыз. Бізге керегі сүт, қант, дрожь және тұз керек болады. Осыны жарты сағатқа қойып қоямыз жылы жерге. Достар, сүт жылы болу керек. Енді біз макты алып, оның үстіне қайнатылған ыстық суды құйып, бетін жауып қойып қоямыз. Міне біздің опарамыз дайын болды. Оның үстіне 2 жұмыртқа, сары май, ұн қосып қамыр илейміз. Қамырымыз жұмсақ болу керек. Ванилиннің жартысын қамырға, жартысын начинкаға салатын боламыз. Енді бетін жауып жылы жерге қойып қоямыз. Менде 1 сағат тұрды. Қамырды тағы 10 минутқа қойып қоямыз. Енді макты салмамызды дайындаймыз. Мактың суын алып тастаймыз, қант қосып, комбайнда немесе блендерда жақсылап езіп аламыз.
Енді бетіне бір жылтық және бір қасық сүт қосып булочканың бетіне жағып шығамыз. Сонда булочка қызарып жақсы болып піседі. Достар, енді 180 градуста 15-20 минут пісіріп аламыз. Осылай қызартамыз. Достар, видеоның соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Булочканы жасап көріңіздер, дәмді болады.